Құрметті офицер мырзалар, сержанттар, сіздерді ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз мерекесі қарсаңында біз салауатты өмір салтын сақтаймыз. Атты ұран мен гвардеец гарнизонының жеке құрамы 3 шақырым жүргізуден Тараз гарнизоны мен Сарыөзек гарнизонына челлендж жолдаймыз. Сіздерге жоғары жауынгерлік дайындық пен еліміздегі қорғаныс қабілетін нығайтудағы жақсы көрсеткіштерге жетуге тілектеспін. Армиямыз әрдайым асқақ, байрағымыз қашанда биік болсын. Наурыз мерекесі құтты болсын! Қазір мақтаныш бізге қазақ даласы, байлығы молдағы бар жау жүрек баласы, арманға бастаған құрылған көп қаласы. Қазақстаным, Қазақстаным.